Жердің айналасында бір аптадан кейін екінші ай пайда болады. Ол ғаламшарымызда аз ғана уақыт айналып, қайтадан ғарышқа ұшып кетеді. Ғалымдардың айтуынша, мұндай құбылыс бірінші рет болып отырған жоқ. Осыдан 4 жыл бұрын бір астероид жерді бірнеше жыл бойы айналып жүрген. Ал бұл жолғы айдың сыңары 2 айға ғана аялдайды. Көлемі шағын ғана. Бір қызығы, астероид та кішкентай айда ғаламшарымыздың айналасына тартылыс күшімен кездейсоқ түсіп кетеді екен. Екеуінің де жердегі процестерге адамдардың денсаулығына ешқандай әсері болмайды.